Қазақстандағы алдағы президенттік сайлау күллі Орталық Азия үшін маңызы зор науқан. Бұл неміс дипломаты әрі Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысының грузин абхаз мәселелерін реттеу бойынша бұрынғы арнайы өкілі доктор Дитер Боудың пікірі. Сарапша, жаңа президентке жүктелетін негізгі міндет елдің қазіргі даму қарқынын бәсеңдетпеу дейді. Қазақстанда өтетін сайлау ел дамуының маңызды кезеңіне айналмақ. Бұл тек Қазақ елінде ғана емес, күллі Орталық Азия аумағы үшін үлкен мәнге ие болмақ. Себебі Қазақстан осыған дейін тұрақты дамудың озық үлгісін көрсетіп келеді. Сондай-ақ Еуропа мен Азия арасын жалғайтын көпірге айналды. Сондықтан біз елдеріңіздің осы құндылықтарды одан әрі дамыта беруін жіті қадағалаймыз, әрі алдағы науқанды қалт жібермей бақылаймыз.